Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Дастан Сейілханұлы, армысыздар. Салық түптеп келгенде халық несібесі. Нарық заңында да төлеу деген түсінік бар. Мемлекет басшысының жолдауында бұл саланың қаға беріс қалу мүмкін емес. Елбасы үкімет 3 жыл ішінде экономикадағы көлеңкелі айналымды кем дегенде 40%-ға қысқартуы тиіс деді. Тіпті нақты міндеттер қойды. Әрі бизнес өкілдері үшін салық амнистиясы жүргізілетін болады. Бизнес өз жұмысын жаңадан бастау үшін 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап салықтың негізгі сомасы төленген жағдайда өсіммен айыппұлды алып тастай отырып, шағын және орта бизнес үшін салық амнистиясын жүргізуге кірісуді тапсырамын. Тағы бір түстеп алайық. Бизнес салық органдарына жиналған айыппұлдары мен өсімақыларынан босатылады. Президент Нұрсұлтан Назарбаев халыққа жолдауында шағын және орта кәсіпкерлікті заңсыз әкімшілік қысымнан салық амнистиясын жасау арқылы қорғауды тапсырды. Іс-шара 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастау алады. Негізгі салықты төлеген шағын және орта бизнес субъектілерінің өсімақылары мен айыппұлдарын кешіру елбасының халыққа жолдауында айтып қызу талқыланып жатқан бастамаларының бірі. Нұрсұлтан Назарбаев салықтық заңбұзушылық бойынша қылмыстық жауапкершілікті қолдану шегін айыппұлды өсіре отырып 50 мың айлық есептік көрсеткішке дейін арттыруды тапсырды. Және де үкіметке 3 жыл ішінде экономикадағы көлеңкелі айналымды кемдегенде 40%-ға қысқарту үшін шаралар қабылдауды міндеттеді. Президент тапсырмасы кәсіпкерлер үшін жақсы жаңалық. Олардың айтуынша шара дер кезінде қолға алынған маңызды шешім. Оның мемлекет әл-ауқатын жақсартуға ықпалы күшті болмақ. Мен кәсіпкермін. Көп жылдан бері бизнеспен айналысып келемін. Салық амнистиясы шағын және орта бизнеске істі жаңадан бастауға және кәсіпкерлердің қаржылық жағдайын жақсартуына көмектеседі. Көптеген мәселе шешіледі. Егер шағын және орта кәсіпкерлікті қолдамаса, бизнес дамымайды. Бұл саланы жандандырмай, мемлекет экономикасы өрлемейді. Жамбыл облысында 80 мыңға жуық орта және шағын кәсіпкерлік нысаны бар. Жергілікті кәсіпкерлердің айтуынша, президент ұсынған коммерцияны қолдау мен дамытудың жаңа шаралары бұл істі кеңейтуге мүмкіндік беріп қоймай, аймақ экономикасын жаңа деңгейге көтеруге көмектеседі. Мысалы, мына өнеркәсіп мемлекеттік қолдаумен бірнеше жыл бұрын ашылған. Зауыт жылына электр энергиясын үнемдейтін 15 мың шам шығарады. Бірақ өткен жылы жергілікті өнімге сұраныс күрт төмендеп, өндірісті қуатта қысқарған. Салдарынан өндіріс ошағы да салық бойынша миллиондаған теңге қарызгерге айналып шыға келеді. Тексерулер қазір тоқтатылсын деп жатыр. Мына салықтың амнистиясы енді жылдан бастап жарияланып жатыр. Біз оған өте қуаныштымыз. Себебі біз өзімізде де қазір қосылған құн салығына кішкене негізгі салығын төлейміз енді. Соған өсімпұлы бар еді. Соны алып тастаймыз деп жатыр. Егер де оны алып тастайтын жағдай болатын болса, бізге үлкен көп септігін тигізетін еді. Кәсіпкерлерге заңды коммерциялық қызметін қайта жаңғыртып, борыштық ауыртпалықтан құтылу мүмкіндігі астаналықтардың да қызу қолдауына ие болды. Қала тұрғындары мұндай қадам өзекті, себебі дәл осы бизнес көптеген қазақстандықты жұмыспен әрі тұрақты кіріспен қамтамасыз етіп отыр дейді. Мен ойымша кәсіпкерлік өте жақсы жағдай деп ойлаймын. Егер қарыздары осы бәрін кешіріп салықтарын жаңа азайтып отса, оларға да жақсы, қызметтеріне де көркеюіне де, еліміздің көркеюіне де жақсы. Енді налог көбінесе көп болмайды да. Баяғы налогқа қарағанда кішкене азырақ болады, жеңіл болады да. Біздің өнім шығарған жақсы ғой, қазақстандық. Басқа шетелден әкелгенше өз өнімді әкелген жақсы ғой. Біздікі сапалы, арзан солай. Салық амнистиясы бойынша өзгерістер жыл соңына дейін тиісті заң жобасында қамтылатын болады. Айта кетейік, елде мұндай шара алғаш рет 2001 жылы қолданылған еді. Екінші рет 2006, ал үшінші рет 2014 жылы жүргізілді. Елбасының айтуынша олар оң нәтиже берді. Ресми дерекке сүйенсек, бірінші амнистия кезінде 480 миллион доллар, ал екінші рет 472 миллион доллар заңдастырылды. Аслан Қаженов, Марал Аманжолова, Марат Диханбаев, Астана, Хабар 24. Әуелді айттық қой, елбасы 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап шағын және орта бизнес үшін салықтық амнистияны бастауды тапсырды деп. Яғни шағын және орта бизнес өкілдері үшін салық үстіне қосылған айыппұл мен өсім алынып тасталады. Бизнес өкілдерінің пікірі қандай? Қазір бізбен Қарағанды қаласынан құрылыс компаниясының директоры Төлеген Әшімов тікелей байланыста. Төлеген Мұхатайұлы, қайырлы күн. Салықтық амнистия сіз басшылық етіп отырған компания қандай жеңілдіктер береді? Жалпы кәсіпкерлер үшін бұл жаңалық қаншалықты маңызды?
Бұл өте маңызды деп есептейміз, елбасының салықтық комиссия беріп отырғаны. Біз көбінесе қазір біздің әлгі құрылыста контрагенттер дейміз ғой, солардың арасында жаңағы салықтың төлемеуде көп проблемалары бар. Ол проблемалардың туындауы кеденнен қалай жаңағы тауар өтті, қалай ол салық төленді ме төленді ме, оны жаңағы бизнесмендер білмейді, оны қайда білсін. Соны алады, енді ақырғы сол тауарды алған адамды қазір соны жауап кешікті дейді. Ол дұрыс емес. Міне былай қарасаңыз, өкпе қарасаңыз, сіз костюм алдыңыз, ол костюмді кеденнен төленді ме ақшасы, кеден төлемі, салығы төленді ме, оны сіз біле қоймайсыз ғой. Сосын да аласыз, мен төледіңіз. Сосын аяғында келіп сізге айтсаңыз, мына костюміңіздің кеденде салығы төленбепті десе, сіз айтасыз ғой, мен неге төлеуім керек оны деп. Сол сияқты жағдай болып тұр ғой. Сосын сондай көп намысыз, дұрыс емес жағдайлардың бәрін түзету үшін жаңағы елбасының беріп отырған амнистиясы өте түзу маңызды іс деп ойлаймыз. Содан кейін енді ары қарай енді түзелер деген ойда бар жағдай. Жаңағы фирмаларды бәрін сол амнистия арқылы жаңағы салықтың үстінен түсірілген ақылардан бәрінен босатылса, ол фирмаларды орнына келтіріп қайтадан реабилитациясын жасатып жұмыс қаншама жұмыс істеп жүрген азаматтарды орнына келіп жұмысын істеуге өте үлкен маңызды іс болады деп ойлаймыз. Салық енді қалайда төленеді, ол басы ашық әңгіме, талқыланбай тіпті. Бірақ біздің түсінікте әлгі рақымшылық шаруасын шатқаяқтап тұрғандарға ғана жасалу керек сияқты. Ал енді мына қағанақ қарық бизнес өкілдері салықты мейлінше уақытында әрі толық төлеу керек емес пе? Енді салық толық төленсін деп тұр ғой. Рақымшылық үстінен түскен штраф соларына қарастырылады, соған ғана келеді ғой. Былай қарасаңыз, жаңағы бір товар мына Қазақстанға келген үшін 4-5 фирманың қолынан өтеді. Оның қай жерінде кім салығын төледі, төлемеді, кеденнің төлемін төлемеді, ол ақырғы енді ақырғы сатып алған адам оны білмейді ғой. Сол сияқты жаңағыны камералдық тексеруді салық органдары, жаңағы кеден органдары сол камералдық тексеруді күшейтіп, сосын елбасы айтты ғой, бәрін ол жаңағы кеден салық органдарының информация системаларын бәрін бірге қосу керек деп. Сонда бірге қосылған кезде жаңағының бәрі көрінеді. Сосын көрінген соң олар оны бұрын ала жаңағыдай дұрыс емес салығын төлемей жатқан фирмаларды жауып тастауға, соларға жауапты тартуға мүмкіншілік болады. Сол кезде мына бизнесмендерге де жұмыс жеңіл болады жұмыс істеуге. Неге десең, уже білесің, мына фирманың құжаттары түзу болса, ол тексерілді, кеден жағынан да тексерілді, салық жағынан тексерілді деген сенімде отырасың. Осы тұста тағы бір сұрақ бар. Сіздің түсінікте жалпы салық саясаты бизнесті дамыту үшін қалай құрылуы керек? Салық саясаты жақсы даму үшін жаңағы елбасымыз айтқандай информация системасын біріктіріп, жаңағы кеден мен жаңағы салық информация системасын бірігіп, сосын жаңағы камералдық тексеруді әлдету керек, күшейтіп, сол жағынан үстіне ары қарай оны жаңағы дұрыс емес салық төлемейтін фирмалардан құтылып, сосын сонда саясат болады. Оны бұрын ала, алдын ала қарастырылу керек көп нәрсе. Оны аяғында міне болып қойған іске сынаушы көп дейді, болып қойған іске келіп штраф салып, содан салықты төлемеді деп, салық төленбеді деп жаңағы басында бұзақылық жасаған фирмадан емес, ақырғы сатып алған фирмадан сұрастыру деген соны қою керек деген. Сол жағынан жаңағы камералдық тексеруді күшейтсе, жаңағы информация системасын бәрін біріктіріп, сонда жағдай түзеледі деген ойдаймыз. Төлеген Мұқатайұлы, тағы бір сауал. Осы біздің елде салық төлеу мәдениетін қалай қалыптастыруға болады, қалай жетілдіруге болады сіздің ойыңызша? Ол салық төлеу мәдениеті енді халыққа қарайды ғой, енді халықтың ой пікіріне. Бірақ енді аяғында бәрін шешетін ақша ғой. Былай салық төлеу мәдениетін жаңағы бизнесмен расчет қойшы керек дейді. Оған да бір кішкене үкімет жағынан мына бизнесмен расчетқа көп көшкен адамға кішкене салық жағынан кішкене жеңілдіктер болса, или мына банктан төлемінен жеңілдік болса, онда жаңағы бизнесмен расчет дегенімізге көбі келіп түседі, сонда уже бәрі көрініп тұрады. Мына наличный ақшадан енді одан енді кішкене былай алыстау жүріп, әлгі банк арқылы бәрі төлемдер өтіп отырса, онда тексеруі де бәрі де жеңілдейді. Халықта аяғында сол төлейтін салық
өкмөттө шайдетиз, ол биз өзүбүзгө кайтып келетин акча го. Мына жол аркылы, мына мектеп салынат дегенде. Түшүнүктө, түшүнүктө, инфраструктурум башкасы бар. Бирок бала бакча салынат деген өз өзүбүзгө кайтып келетин акча го. Да. Салыкты карапайым тургундар көбүнө төлөйт. Энди ол арнайы талап бар, заң бар деген сыяктуу. Бирок көбүнө сол салык төлөмөй жаткан калтасы калган кәсипкерлер. Болмаса ири кәсипорун ээлери. Мисалга олар неге турак төлөмөйт? Олар айтыр бир сол заңнан сытылып кетүүдүн бир жолун тауып жатат көп жагдайда. Жок, олар не көбүнесе олардын да арасында жүрөмүз го. Мына әди салык төлөмөйм деп әди кашып жүргөн бирен-саран. Көбүнесе көбү сол жанылык болот. Негизинен жанылык болуу жанагы контрагенттердин арасында бир салык төлөмөгөн фирмалар болот. Өзүн жана бухгалтерлер жанылат негизинен салык заңдары да көп өзгөртүлүп турат. Он бир алгы салык тууралуу заңдарын бир окуп чыксаңыз, алгы жогору математиканы окуган менен бирдей го. Сону кичкене жанагы былай түшүнүккө келетиндей кылдырып келтирип, сонун реформасын өткөрүп, сонун жанагыдай өзүбүз айтканча, камералдык тексерүүгө көбүрөөктү мән берсе, онда жанагы жагдайлар түзөлөт. Көбүнесе сол төлөмөйм деп жүргөн сол көбүнесе жанып төлөмөйт. Негизинен мына карапайым калктын салык төлөөгө энди кичкене жай го, мына эмгек акынан ошончома пайыз төлөйсүң деген. А мына үлкөн фирмаларда энди онда кичкене системасы бөлөктүү. Олар була мына НДС-и бар дегенде, түшкөн пайдага түшөтүн салыгы бар дегенде, анын эсеби бар, анын алгы бухгалтериясынын эсеби бар. Ол кенде мына көбү жанып калуу мүмкүн. Соларга жанагы эл басы берип турган жеңилдик. Ну аны былай каратышкан жанагы бизнесмендерге былай айтып жүрөмүз го. Мына ата мекен бар, сол аркылы алгы бухгалтерлерин жүргүзүңдөр деп. Сол казыр ата мекенде бухгалтерлер ассоциациялары сол аркылуу жанагы кужаттарын жүргүзүп атырмындар деп. Сондо кичкене жагдай түзөлүшөт дейбиз. Түшүндүм ага. Рахмет, убакыт бөлүп сұхбат бергениңизге. Биз менен тикелей байланышта болгон курулуш компаниясынын башчысы Төлөген Әшімов. Елбасы биылғы жолдауында көлеңкелі экономика мен күрес мәселесіне үлкен көңіл бөлген. Президенттің айтуынша, салық және кеден саласындағы ақпараттық жүйелер интеграциясының аяқталуы әкімшілендірудің ашықтығын арттырады. 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап салық заңнамасының бұзылуы жөніндегі қылмыстық жауапкершіліктің қолданылуы шегін айыппұлды өсіре отырып 50 мың айлық есептік көрсеткішке дейін арттыруды тапсырамын. Сондай-ақ негізгі міндеті көлеңкелі экономикамен күрес болуға тиіс. Қаржы мониторингі комитетіне функцияларын бере отырып, экономикалық тергеу қызметін қайта құру қажет. Маңғыстаулық кәсіпкерлер жолдауда айтылған бизнесті заңсыз әкімшілік қысымнан қорғау шараларын арттыру қажеттігін қуанышпен қабылдады. Бизнес өкілдері құзырлы мекемелер қолдауын іс жүзінде сезініп келеді. Мәселен, Ақтаудағы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті жалпы құны 410 миллиард теңгеге бағаланған инвестициялық жобаларды жүзеге асыратын 16 кәсіпкермен әріптестік келісімге отырды. Құжат негізінде кәсіпкерлік жобаның әкімшілік кедергісіз жүзеге асуы бақылауға алынады, қиындықтар туындаса заң жүзінде шешілуіне септігін тигізеді. Айта кетейік, өкілетті органмен әріптес болуға ниетті азаматтың өтініші фронт кеңседе қабылданады. На сегодняшний день мы чувствуем большую поддержку. Елбасы жолдауында бизнесті қорғауға басымдық беріледі. Біз өкілетті органдар қолдауын іс жүзінде көріп отырмыз. Ақтауда ашылған фронт кеңсе жөнінде аймақтық бизнес форумда естідім. Дереу хабарласып агенттік департаментімен әріптестік келісімге отырдым. Нәтижесінде жиһаз шығаратын фабрикаға газ құбырын тарту және көшеге жарнама баннерін орнатуға қатысты мәселелер тез арада шешілді. 2019 жылы көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің 80%, ал 2020 жылы кемінде 90% электронды форматқа көшірілуі тиіс. Сол үшін мемлекет тарапынан көрсетілетін қызметтер туралы заңды жедел жаңарту керек. Президент халыққа жолдауында жауаптыларға осындай пәрмен берген. Необходимо проработать вопрос повышения персональной дисциплинарной ответственности первых руководителей при совершении коррупционных правонарушений их подчиненных. В то же время честно работающий сотрудник не должен бояться произвола, как я говорил, бояться подписывать документы. Вот таких страшилок надо ловить.
Үкімет өңдеу секторындағы экспорттаушыларға қолдау көрсетуге жіті мән беру қажет. Біздің сауда саясатымызда селқостық болмауға тиіс. Елбасының халыққа арнаған жолдауындағы осы бір маңызды сөздер жеңіл өнеркәсіппен айналысатын Түркістан облысындағы кәсібилеріне дем беріпті. Алайда аталған кәсіпорын өндіріс көлемін әлі де ұлғайта алмай отыр. Мәселен, тәулігіне 500-900 данаға дейін костюм тігуге қауқары бар фабрикада әзірге 200-300 ғана тауар тігіледі. Оған себеп шетелден контрабандалық жолмен тасымалданатын тауарлар бізге зиянын тигізіп отыр, дейді Балжан Қалмұратова. Шет мемлекеттен кіретін текстиль өнімдерінің бағасы арзан болғандықтан нарықты жаулап алған. Ал сапасы қазақстандық өнімдерден әлде қайда төмен. Фабрика еліміздің барлық өңірлерінде өздерінің өкілдіктерін ашқан, қазір 15 шақты өнім түрін саудаға шығарған. Президентіміздің кешегі жолдауын көріп жатырмыз. Мынау біздің әрбір кәсіпкерімізге, қазақстандық мынау өндірушіге бір өте қуантатындай бір жағдай, өте қуантатындай бір хабарларды айтты. Қазақстанның жаңа тауарын өндіріп жатқан еңбегіміз бұдан кейін одан да өркейетті ойлаймыз. Елбасымыз қолдап жатқанда, өзіміздің халқымыз қолдап жатқанда, біздің мынау Қазақстанның өнеркәсібі, оның үстінде жеңіл өнеркәсібі алға басады деген ойдамыз. Енді экономика жаңалықтарына ойысамыз. Тізгін әріптесім Мерей Мұратханқызында. Рахмет, Тастан. Қайырлы күн, ардақты ағайын. Бізбен бірге болыңыздар. Жыл басынан бері ұлттық қорға түскен түсім 52,7% артып, 2,1 триллион теңгеге жетті. Инвестициялық түсімді есептемегендегі көрсеткіш осы. Мамандар 42 айындағы түсімнің дені ұжымдық кіріс салығы есебінен артып отырғанын айтады. Егер осы деңгей сақталатын болса, жыл соңына дейін түсім көлемі 2,8 триллион теңгеден асуы мүмкін. Ал инвестициялық кіріс алғашқы жарты жылдықта 408,3 миллиард теңгені құраса, қазір 2,5 триллион теңгеге жеткен. Ел қазынасына ұлттық қордан 2,16 триллион теңге құйылады. Елімізде көгілдір отын өндірісі 6% артты. 8 айда 37,5 миллиард текше метр газ өндірілген. Energyprom KZ сайтының хабарлауынша өнімнің 90% Атырау, Батыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарына тиесілі. Ал көгілдір отынды экспорттау үлесі өткен жылмен салыстырғанда шамамен 2% артып 15 миллиард текше метрге жетті. Бұл 1,3 миллиард долларға тең. Әсіресе Қытай мен Украинада біздің газға сұраныс жоғары. Мысалы, аспан асты еліне 364 миллион долларға жуық газ жіберілді. Өткен жылмен салыстырғанда бұл 35% артық көрсеткіш. Мерей, ал газдың бағасына қатысты не айтасыз? Құн өскен бе, әлде төмендеді ме? Ядастан, белгіленген желілер бойынша таратылатын газ бағасы өткен жылмен салыстырғанда 8,16% артқан. 2017 жылда 7,16% өсім байқалған болатын. Ал Қазақстан Республикасы инвестиция және даму министрлігі механикалық көлік құралдары мен олардың тіркемелерін міндетті техникалық бақылау қағидаларын бекітті. Ол арқылы газбен жүретін көліктерге қатысты талаптар едәуір күшейтілген. Енді газ баллоны орнатылған көліктерде алғашқы медициналық көмек көрсетуге арналған дәрі-дәрмек қобдишасы болуы міндет. Көлік құралдарының тұтқырлық жүйесінің кеден одағының техникалық регламентіне сәйкес болуы қажет. Және көлік құралына орнатылған әрбір газ баллонының сериялық нөмірі және СНГ немесе КПГ белгілерінің болуы қатан тексеріледі. Өзге де тақырыпқа ойыссақ, Қазақстанда 510 мың мүмкіндігі шектеулі азаматқа жәрдемақы төленуі тиіс. Биыл мемлекет бюджеттен бұл үшін 256,4 миллиард теңге бөлген. Келесі жылы бұл көрсеткіш 5% артады. Спутник Қазақстан сайтында осындай деректер келтірілген. Жалпы азаматтарға жәрдемақы төлеу бірнеше деңгейде жүргізіледі. Оның алғашқысы мемлекет қазынасынан бөлінеді. Негізгі деңгей бойынша 70 мың адам сақтандыру қорынан әлеуметтік төлем алып отыр.
Тағы бір ақпар, ауыл шаруашылығы министрлігі ресейлік кейбір құс фабрикаларының өнімдерін елге тасымалдауға тыйым салу мерзімін ұзартты. Мұндағы құстымауы өршіп тұрған көрінеді. Министрлік кедендік одағы аясында тіркелген 55 кәсіпорынның өнімдерін елге жеткізуден тыйылып отыр. Бұл тізімде Алтай өлкесі, Саха республикасы, Астрахан, Қалмық республикасы тағы басқалары бар. Дастан, мендегі ақпарат осы. Экономикамыз қуатты, әр көніміз шуақты болсын. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Мерей Мұратханқызы экономика жаңалықтарына шолу жасады. Биыл Қарағанды облысының егістік алқаптарына алғаш рет егін егудің жаңа технологиясы қолданылды. Ауыл шаруашылығын цифрландыру бағдарламасын әзірге Нұра және Асакаров ауданының диқандары жүзеге асырып отыр. Ол үшін отандық және Еуропалық ғылыми институттардың көмегіне жүгінген екен. Нәтижесінде сынақ түрінде егілген алқаптардан өнім әр гектарына 40-60 центнерден жиналды. Ардақ Асылханұлы осы өңірден. Нұра ауданының Шахтер ауылындағы мына шаруа қожалығы биыл 37 мың гектар алқапқа дәнді және майлы дақылдар еккен. Биыл мұнда бірінші рет жаңа технология қолданысқа енгізілді. Ауыл шаруашылығын цифрландыру бағдарламасы бойынша сынақ түрінде 500 гектар алқапқа дән сіңірілген. Нәтижесі жаман емес, өнім 40-45 центнерден айналып жатыр. Алдымен алқаптың электронды картасын жасадық. Тәжірибе ретінде 500 гектар жерден топырақ сынамалары алынып, сандық технология көмегімен құрамындағы фосфор, калий, азоттың мөлшерін анықтадық. Бұған қоса түбегейлі тексеру үшін Еуропадағы зертханаға жібердік. Сөйтіп ерте көктемде тыңайтқышымен алғалы дәл алқапқа егін салынды. Өнімділік бұрынғыға қарағанда 30-35% дейін жақсарды. Сандық технология шаруашылықтағы картоп алқабына да енгізілді. Ылғалы мен тыңайтқышы келісті танаптардан мол өнім жиналуда. Өткен жылмен салыстырғанда 30% жоғары. Үстіне биыл Германиядан 20-дан астам жаңа техника жеткізілген. Картопия 3-шіл сеуатыр, отырғызыватыр. Ана жыл 220 гектар болды. Биыл 450, енді жақсы. 1 гектардан 40 тонна. 40 тонна? 40 тонна. Сол енді жылдан жылға жақсы отыр. Ана жыл 35 болды, биыл 40. Еліміз бойынша егістік алқаптарға сандық технологияны енгізген 9 шаруашылық болса, соның екеуі Қарағанды облысында. Бұл алқаптарда тіпті жердің температурасы мен ылғалдылығын көрсететін метеостанцияларда орнатылыпты. Жалпы биыл өңірде 826 мың гектардан дәнді дақыл, 9 мың гектардан картоп және 1442 гектар жерден көкөніс жинау көзделген. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы іске қосылғалы Ақтөбе облысында 1500 кәсіпкерге 24 миллиард теңгеге қаржылай қолдау көрсетілген. Шағын және орта бизнес саласында 7 жыл ішінде 9000 жұмыс орны ашылған, тек былтырдың өзінде бұл бағдарлама аясында 400-ге жоқ жоба қолдау тапты. Екінші деңгейлі банктердің салаға бөлген несие көлемі 58% артқан. 2015 жылдан бастап өңірде дәстүрлі емес шаруашылықты дамытуға ден қойылды. 21 шаруа қожалығы асыл тұқымды ешкі басын көбейтсе, 15 омарташы бал дайындайды. Қазүрек пен күргетауық өсіретін 80 шаруашылық бар. Елбасы биылғы жолдауында осы бағдарламаны 2025 жылға дейін ұзартуға тапсырма берген еді. Ақтөбеліктер бұл жаңалықты қуана қабылдады. Благодаря поддержке дорожной карты МТИ. Бизнестің жол картасы бағдарламасының көмегімен субсидия алған болатынбыз. Бұл бағдарламаның тағы 5 жылға ұзартылғаны бізді қуантып отыр. Бұл аралықта тағы да тың идеяларды іске асырып, тиімді жобаларды қолға алар едік. Медициналық жабдықтар өте қымбат тұрады. Мемлекеттің қолдауынсыз оны сатып алу қиын. Ақмола облысының Зереді ауданына қарасты Қазақстан деген ауыл бар. Міне сол елді мекеннің жанынан егін сеуіп отырған шаруашылық 3000 гектар жерді биыл тыңнан игеріп, мол өнімге кенеліп отыр. Облыс бойынша қазір орташа өнімділік 12 центнерден сәл ғана жоғары болса, аталған серіктестікте бидайдың 1 гектарынан 26 центнерден астық жиналған. Елбасының биылғы жолдауында да осы мәселе баса айтылған еді. Осы тұста аймақтағы тілшіміз Дамир Берікұлы шаруалармен кездесіп қайтты. Бұл шаруашылықтың ерекшелігі жыртылмаған жерге дән сепкен. Топырақтың құнарлығы да сондай бір қара топырақ деп айтуға келмейді. Тіпті мұнда мынадай тастар да кездеседі. Соған қарамастан өнімділік әлдеқайда жоғары. Мәселен, қазір мына зығырдан шаруалар
гектарына 16 центнерден өнім алып жатыр. Дәл осындай әдіспен шаруашылық бейл біраз бидай, 800 гектар арпа мен 1000 гектар зығыр сеуіпті. Бұл жұмыс күшімен жанармайға үнемді дейді дейхандар. Сондай астықты жинау барысында да тиімді әрі үнемді әдістер қолданылады. Міне қазір біз комбайндар жықпай алып отырмыз. Соны ешменен солай алдық. Соның арқасында, мен ойлайым, дисекацияның арқасында кішкене көп жоқтан жоқымыз. Өнім ұлшы көтеріліп тұр. Әйтпесе біз оны жығамыз, сосын жауынға тиеді, содан кейін оны жинаймыз, ол шашылады, нетеді. Шаруалар бидайды да дер кезінде жинап алған өнімділігі өте жоғары болған астықтың сапасы да жақсы дейді серіктестік басшылығы. Балауыздың көрсеткіші 30-ға жеткен. Дейхандар жалпы қай жерде болмасын егін себуге болады дейді. Мәселен, бұл шаруашылық ширек ғасырдан астам уақыт шөп басып жатқан алқапты игерген. Если соблюдать всю агротехнологию, можно работать. Егер барлық агротехнологияны жақсылап сақтаса, кез келген жермен жұмыс істеп, кез келген дақылды өсіруге болады. Ал мемлекет ауыл шаруашылығын қолдап тұрғанда еңбек етпеу мүмкін емес. Жанармайдан бастап салыққа дейін субсидия беріледі. Тек жанында салып жұмыс істеу керек. Осы тұста жерді жыртпай оны қалай баптауға болады деген сұрақ туындайды. Ол үшін мынандай етіп жерді тіліп, жаңбыр мен қар суының жиналуына жағдай жасайды екен. Серіктестік басшысы алдағы уақытта егістік алқабын кеңейтсем дейді. Алайда оған жер жетіспейді, әйтпесе келешекте облыс орталығынан зығырды терең өңдейтін зауыт ашу жоспарда бар. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24. Табыс тұрақты болған жерде тұрмыс сапасы да арта түспек. Ал мемлекет басшысы өз жолдауында оның бірнеше жолын атады. Бейнет түбі зейнеттемекші қомақты табыс табу үшін ел тұрғындары ең алдымен еңбекқор болып, өз кәсібін жақсы меңгеруі тиіс. Жеке кәсіп ашып, өз ісін дөңгелету де табыс кілті екен анық. Бұл ретте президент үкіметке келер жылдың 1 қаңтарынан бастап ең төменгі жалақы мөлшерін арттыруды тапсырды. Оның шарапаты елдегі кәсіпорындарда еңбек етіп жүрген 1 миллион 300 мың адамға тимек. Бюджеттік мекемелерде жұмыс істейтін 275 мың қызметкердің еңбек ақысы көбейіп, орташа есеппен 35%-ға өседі. Осы мақсаттарға 2019-2021 жылдарда республикалық бюджеттен жыл сайын 96 миллиард теңге бөлу керек деді елбасы. Өмір сапасын жақсартуға қатысты осы және өзге де нақты тапсырмалар ел тұрғындарын ерекше қуантып отыр. Елдің әлеуметтік жағдайына өте көп тоқталды. Соның ішінде медицина саласына, білім саласына, онда болып жатқан өзгерістерге, жаңадан енгізіліп жатқан реформаларға тоқталып өткен болатын. Халықтың жағдайына көмектесетін көптеген үлкен бағдарламалар ұсынды. Сол бағдарламалар арқылы халықтың әлеуметтік жағдайында қолжетімділікке, пәтер алуға қолжетімді жаңа нұрлы жер бағдарламасы болса, сол бағдарламалардың бүгінгі таңда қауіпсіз жасалуына үлкен мән берілді. Халыққа жақын барлық мәселелер көтерілді. Аулалардың жақсаруы, тұрғын үйлердің қолжетімді болуы, жолдардың жақсаруы деген секілді халыққа кеңінен танымал мәселелер көтерілді және солардың шешілу жолдары да айтылды. Халық осы туралы тапсырмалар да берілді. Маған бір ұнағаны мына халықтың қай жерге шоғырланып жатыр, сол жерге мектептердің салынудың қажеттілігі. Өйткені манағы мектеп салу осылай екен деп болашағы жоқ жерге мемлекеттің қаражатын жұмсау меніңше мүлдем дұрыс емес нәрсе. Сонымен қатар мына жалақының шекті деңгейінің көтерілуі, есе жарымға көтерілуі ол көптеген қарапайым қызметте жүрген адамдарға үлкен бір қолайлы жағдай, тұрмысының жақсаруына үлкен қолайлы жағдай туғызды. Ол да халыққа көп пайдасы бар деп ойлаймын. Ал ақтөбеліктер елбасының бұл жолғы жолдауында жастарға көңіл бөлгеніне қуанып отыр. Қолжетімді баспана мен кәсіпкерлерге көмек, мемлекет есебінен білім алу гранттары сияқты жеңілдіктер түрлі бағдарламаларда нақты көрсетілген. Көпшілік рухани жаңғыру аясында атқарылған ізгі істердің өскелең ұрпаққа өнеге болатындығына сенімді. Олар қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру жолдауы еліміздің даму жолындағы тағы бір белесі деген ойда. Жастарға патриоттық тәрбие беру жөнінде мына тарихи еліміздің өз еліңді таны деген туризмді дамыту, елдің жергілікті туризмді дамыту жөнінде көптеген мәселелер айтылды. Бәріміз де ауылдан шықтық, ауылдың гүлденуі бұл еліміздің көркеюіне де септігін тигізеді. Жастар жылы деп атауының өзі өте маңызды. Жаңа отбасын құрған жастарға пайызы төмен мөлшерде үй берілу және де басқа салаларда жеке кәсіпкер болсын және де білім алушылар болсын жол ашық қойды жастарға. Осы мәселені біздің Қазақстанымыздың болашағы жастардың қолында екенін тағы да бір дәлелдеп өтті.
Ішкі істер министрлігінің сәрекеті ішке қонама. Осы саланың күнгеймен келіскейі келес топтамада. Алыс кетпеңіздер. Жаңалықтарымызға қайта ораламыз. Құқық қорғау органдарының жұмысына өзгерістер қажет. Сонымен қатар, әр полицей жазалаушы орган өкілі емес, адамның досы һәм ақылшысы болуы шарт. Ішкі істер органдарының қызметін жаңа форматқа көшуді күні кеше елбасы өз жолдауында сөз еткен болатын, істің жаңашыл технологияларсыз ілгерілемейтіні сөзсіз. Бұл бағыттағы жұмыс бірнеше жыл бойы қолға алынып, жемісін беріп отыр. Ертіс өңірінде цифрлық технологияларды енгізудің арқасында әкімшілік және ауыр қылмыстар саны азайып, оларды ашу көрсеткіші артқан. Қоғамда қылмыспен күресте алдыңғы шетте жүретін полицейлер жазалаушы емес, қиын жағдайда көмекке келуші деген түсінік орнығу керек. Бұл туралы мемлекет басшысы өз жолдауында дөп басып айтты. Все сотрудники должны пройти переаттестацию. Кто это не пройдет, только лучшие должны остаться, остальные уйти и набрать новых людей после аттестации. В-третьих, будут внедрены новые современные форматы работы с населением. Кардинально изменены критерии оценки полиции. Надо перевести работу полиции на сервисную модель. В сознании граждан должно укрепиться, что полицейский не карает, а помогает в трудной ситуации. Батырбек Елемес Павлодардағы әрі білім ошақтарының бірінде 3 жылдан бері инспектор болып еңбек етеді. Осы уақыт аралығында мыңнан астам оқушының ақылшысына айнала білді. Нәтижесінде мектепте кәмелеттік жасқа толмағандар бөлімінде есепте тұрған бірде-бір бала жоқ. Ең бастысы камера видео жетондар бізге көп көмектеседі. Бізге және оқушы, мектеп тарапында мұғалімдерге мысалы қадағалауға болады оқушы бар. Немесе жүргендерін қоңырау кезінде мысалы давады. Автокөліктер дұрса давады, бөтен психологиялыға әсер жүргізеді камера. Бұл үлгілі полиция учаскесінде әр инспекторға 5000 азаматтан келеді. Мөлтек ауданда 21 мыңнан астам адам тұрады. Бүгінде әр тәртіп сақшысын кез келген тұрғын білет десек, артық айтпағандық болмас. Мақсат та сол, халықтың сенімінен шығу. Қазіргі уақытта полицейлер жұмыстарын жеңілдету үшін цифрлық технологияларды енгізген. Қылмыстың бетін ашуда бейнебақылау камералары мен өзге құралдардың орны бөлек. Электронды журналда адамның аты жөнінен бастап, телефон нөмірі, ұлты, тіпті елігінде қарудың бар жоғы туралы толық ақпарат бар. Біз қағаз басылықтан арылдық. Өте ыңғайлы. Бүгінде бұл шағын аудандағы тұрғындар туралы мәліметтер жинақталған. Ішкі істер органдарының қызметін жаңа стандарттарға көшіру мақсатында жергілікті полицейлер электронды құралдарды қолданып, қағаз басылықтан арылған. Нәтижесінде хаттамаларды толтыру уақыты 4 минутқа дейін қысқарды. Біздің қызметінің нәтижесінде 50 шақты, 50-ден бастап 100-ге дейін әкімшілік хаттамалар күнді-күнді толтыра береді. Бұл әсіресе жол ережелері бұзу бойынша, бұзу фактілері бойынша қолданып отырады. Сол маңайында әкімшілік құқық бұзушылықты анықталып, біздің қызметкерлерімен базаға бірыңғай енгізіледі. Бүгінде жергілікті полицияның әр қызметкері, яғни 600-ге жуық тәртіп сақшысы планшеттермен қамтылған. Басымдық жол патруль қызметіне берілген. Мамандар шаһардың қауіпсіздігін бақылау жүйелерімен қамтамасыз етіліп жатыр. Солардың бірі ұшу құралдары. Цифрлық технологиялар ішкі істер органдары қызметінің ажырамас бөлігіне айналды. Мәселен, осындай квадрокоптерлер облыс орталығында кең қолданысқа ие. Ал болашақта аудандық ішкі істер бөлімдерде ұшу аппараттарымен жабдықталмақ. Айта кетейік, бұл заманауи техниканың артықшылығы сол, мыңдаған адамның қатысуымен өтетін бұқаралық шараларды әуеден бақылауға мүмкіндік береді. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Алексей Мельницкий, Хабар 24, Павлодар.
Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жолдауында әр қаланы қоғамдық қауіпсіздік жүйесімен қамтамасыз етуді тапсырды. Бұл ретте Петропавл ауылдарына 1000-дай бейне бақылау камерасы орнатылған. Қазір бізбен тікелей байланысқа қалалық жол полиция қызметі бастығының орынбасары Шамшиден Ақышев шыққалы тұр. Шамшиден Мейрамұлы, қайырлы күн. Алдымен осы көше камераларының көмегі қандай? Сол туралы айтыңызшы. Сәлеметсіздер ме? Біздің Петропавл қаласының аумағында 400-ден артық видео камералар орнатылған. Бұл көше бойындағы жол қозғалыс оқиғасын байқап отырады. Және де 600-ден артық камера подъездерге 1000-ден артық видео камера орнатылды. Бұл видео камералар бізге көп жақсылығы. Бұл видео камералар арқылы біз көп әкімшілік құқық бұзушылықтарды байқап отырамыз камералар арқылы. Және де осы подъездерде орнатылған камералар арқылы біз ұрлық жасалған нәрселерді адамдарды байқау арқылы сол ұрлықтарды ашамыз. Осы камералар көп жақсылығы осы әкімшілік құқық бұзушылықтарға көмектеседі бізге жол патрульдік полиция қызметкерлерінде. Түсіндім. Және де түсінікті. Тағы бір сұрақ, жол полиция қызметі планшет, бейне тіркеу камераларымен қамтылған, иә? Бұл жүйенің пайдасын көріп үлгердіңіздер ме? Әрине, біздің Петропавл қаласының жергілікті полиция қызметкерлері, жол патрульдік полиция қызметкерлерінде 25 планшет бар. Бұл планшет арқылы өте көп хаттама толтыра аламыз біз. Бұл бұрында да бізде хаттама толтырған кезде где-то 30-40 минут кететінде хаттама толтырушының әрбір база арқылы тексеруге. Ал қазір бұл планшеттің көмегі жақсы болып қалғаны, сол планшеттің ішінде әр адамда құқық бұзушылықтың иінін алып, сол иінін арқылы сонда қандай құқық бұзушылық болды, қандай автокөлік тіркелген, қандай нелер түгел тексеріліп, сол планшеттің ішінен шығады да, бір 10 минуттың ішінде, 5 минуттың ішінде сол әкімшілік хаттама толтырылады. Көлік жүргізуші иелеріне. Және де осы біздің әрбір жол патрульдік полиция қызметкерлері видеокамералармен, регистраторлармен қамтамасыз етілген. Бұл регистраторлардың көп көмегі осы әкімшілік құқық бұзушылықтары уақытында түсіріліп, сол неге регистратор, және де мына спорный сұрақтар болған кезде соларға неғып көрсетеміз. Және де бұл әр не сайын жұмыс кезеңі біткенде осы камера видеорегистраторларды әрбір өзіміз тексеріп байқап отырамыз. Және де осыларды көп көмегі болып тұрғы бізге регистраторлардың, осы видеорегистраторлардың. Иә, түсінікті. Мына біздің елде әрбір жол сақшысының кеудесіне шағын камералар орнатылған. Сол камераларға жазылған жазбаларды сіздер сараптайсыздар ма? Онда не айтылғанын, кімнің не істегенін зерттейсіздер ме? Әлде сол камералар қорқытудың құралы ма? Жоқ, біз жаңағы сол видео байнақ байқалауда регистраторға инспектор кеудесілген. Бұларды біз жұмыс біткен уақытында әрбір регистраторды өзіміз тексеріп қарап отырамыз. Қандай не болды, сол не қандай құқық бұзушылық жазылғаны сол түгел тексеріп не алатымыз. Анда кейбір кезде болады, бізде көп жағдайлар болып кетеді, біздің инспекторлар бізге айтпастан осы камералар арқылы біреулерге көмектесіп қалады. Бір оқиға болған кезде сол камера арқылы біз зерттеп соларды біз неге шығарамыз, көрсетіп отырамыз. Шамшиден мырза, маған қызық болып тұрғаны осы видео жетондарға жазылған жазбалар ортақ базаға бірден түсе ме? Сіздер сол камера арқылы әрбір қызметкерді қашықтан бақылай аласыздар ма? Камера арқылы да біз осы орталыққа тезірек түседі, бізде жұмыс уақыт саны біткеннен кейін барып сол регистраторды бізге әкелгеннен кейін содан бастап біз ішіндегі бүкіл видеозаписті тексеріп тезірек түседі бізге бұл регистраторлардың несі. Және де яғни түсінгенім әрбір полицей жұмыс уақыты біткеннен кейін сол құрылғының ішіндегі жазбаны сіздерге әкеп тапсырады, иә? Ол онлайн режимде жұмыс істемейді ғой сонда. Да, ол бізде өзіміз сол тексеру уақыты бізде сервер. Сол камерадағы жазбаларды өшіріп тастауға бола ма? Мысалы қызметкер өзі өшіріп тастай ала ма сол камерадағы жазбаларды? Жоқ, жоқ, өшіре алмайды оны. Түсінікті. Рахмет, уақыт бөліп сұхбаттасқаныңызға. Рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған қалалық жол полиция қызметі бастығының орынбасары Шамшиден Ақышев мырза болатын, ал біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз.
Қостанайлық полицейлер қызмет көрсетудің жаңа форматына көшті. Өңірде жаяу патрульдердің саны екі есе ұлғайып, қоғамдық тәртіпті күзетуге баса мән берілді. Жаңашылдықтың нәтижесінде бір айда көшедегі қылмыс 28%-ке, бұзақылық 15,2%-ға, көліктен зат ұрлау деректері 22%-ға төмендеген. Алдағы уақытта мұндай жаңашылдықты бүкіл облыс бойынша енгізу жоспарланып отыр. Елдің ішіндегі болып отырған жағдай, осы құқық органдары мен жаңағы әлеуметтік жолдағы жұмыстарға біздің өзіміздің қазақстандықтардың кейбір көңілдерінің толмай отырғандары, жетіспей отырған жолдары бар. Мен осы мәселені ашық айтып отыр. Бұл мәселе тек қана қаржыға байланысты емес. Бұл мәселе басшы азаматтарға, бұл мәселе сол салада істеп жүрген азаматтардың профессионалдық қасиеттеріне байланысты, солардың жауапкершілігіне байланысты. Еліміздің тәртіп сақшылары түгелдей қайта аттестаттаудан өтеді. Оның нәтижесі бойынша үздік деп танылғандар ғана өз қызметін жалғастыруға құқылы. Ал үнемделген қаржыға жалақыны көтеріп, полицейлерді баспанамен қамту мәселесі шешу көзделген. Елбасы өзінің кезекті жолдауында осындай міндет қойып отыр. Ал енді қабылданатын ішкі істер органдарының жаңғыртудың жол картасы аясында кадрлық даярлаудың жаңа стандарты қаралып, халықпен жұмыс істеудің тың жүйесі қолға алынбақ. Мемлекет басшысы саланы жаңғырту заман талабы екенін атап өтті. Айтпақшы, еліміздің полициясы ендігіде қызметтік модельге көшіріледі. Сколько юристов, выпускников, ребят ходят? Надо их образованных взять. Полицейская академия на Западе за 6 месяцев готовит полицейского. Учит простым приемам, закону, как обращаться с человеком, дать хорошую зарплату этим юристам, и они будут работать. Полицейлердің қызметіне елдің де көңілі ала бөтен. Бірі жақтаса, енді бірі даттап жатады. Анығында бұл салаға да серпіліс керек. Жұрт сеңдей сірескен жүйені сілкеген кезде ғана оң өзгеріс болады дегенге сенеді. Сондықтан отандастарымыз елбасы жолдауында айтылған барлық ескертпелерді қолдайтындарын жеткізді. Полицейлердің жұмысына негізінде көңіліміз толады. Осы астанада тәртіп сақшылар көп жерде тұрғындарға көмектеседі. Дер кезінде көмекке уақытында келеді. Аттестацияны өтсе полициялар, оны ең нағыз білімді, сапалы, мықты полициялар сонда нағыз болады. Олар халықпен арасы алыс сияқты. Олар бізге қатты жанашырлық танытпайды, наоборот, бізді қорқытатын сияқты. И оларға барып көмек сұрауды орда біз қашып жүреміз. Астана қаласында күнделікті 10 сағат 8-ден бастап күзетіп жүреді. Ризамын өте. Бұл салаға өзгеріс қажет деп ойлайсыз ба? Түнде 11-ден кейін жүрсе жақсы болатын еді. Мерзімді басылымдар қандай мәселе көтерді? Жазылған жайдың жай жапсарын шолушымыз Қарлығаш Қайыпбекова пайымдайды. Алда баспасөзге шолу айдары бар. Зейіндеріңіз бізде болсын. Назарларыңызда жаңалықтар. Жалпыға ортақ еңбек қоғамын құру жолында ақтаулықтар мемлекеттік органдармен бірлесе жұмыстанып жатыр. Мәселен, облыс орталығында жұмыс іздеушілер клубы құрылған. Бұл бастаманы үкіметтік емес ұйым жұмыспен қамту орталығымен бірігіп жүзеге асырды. Аймақтық жобаға осы өңірден кез келген тұрғыны қатыса алады. Олар бір айлық массаж, тігіншілік және аспаздық курстарды тегін оқиды. Сондай-ақ электронды кілт жасау тетіктерін меңгеріп, yegov.kz порталына түйіндеме қалдыруды үйренеді. Жоба авторлары қысқа мерзім
мерзімде кәсіптік білім алып жұмысқа орналасқандар саны күн санап өсіп жатқандығын алға тартып отыр. Қазірде 10-нан аса азамат тұрақты табыс көзін тапқан. Глава государства в своем послании напомнил нам. Кешегі елбасы жолдауында жалпыға ортақ еңбек қоғамын құруға, барлы қазақстандықтардың атсалысуы қажеттігі жөнде нақты айтылды. Осы бағытта талаптанған азаматқа мемлекеттік орган тарапынан қолдау бар. Мұның дәлелі ретінде біз қазір қолға алған жобаны айтуға болады. Клуб басшылығы жұмыс қызу жүріп жатырым. Тұрғындарды кәсіпке баулып қана қоймай, олардың жұмысқа тұруына да жол ашамыз. Мен осы клубтың ашылу туралы әлеуметтік желіден оқыдым. Жазылып тұрған көрсетілген номерге хабарласып, өзіме жұмыс таптым. Қазір аспаздың көмекшісі ретінде жұмыс жасап жүрім. Осы қаладағы дәмханада. Осы клубтың ашқан адамдарға үлкен рахметімді айтқым келеді. Келесі кезек баспасөзге шолу айдарында әріптесін Қарлығаш Қайыпбекова газет беттерінде жарық көрген соңғы мақалаларды сараптап көрді. Ілкімдісін сіздерге ұсынбақ. Қарлығаш. Достан, мемлекет басшысының жолдаған жолдауы мерзімді басылым беттерінде кеңінен қолдау тауып жатыр. Солардың бір қатарына қазір біз кезек береміз. Бүгін шыққан «Егемен Қазақстан» газетінде ел дамуына салынған даңғыл деген тақырыппен еңбек ардагері Қуаныш Қали Шапшаңов жолдауға қатысты өз ойын білдіріпті. Онда тәуелсіздіктің алғашқы жылдары Қазақстандағы халық саны 14 миллионнан аспайтын, ал қазір 18 миллионнан асады. Және өмір сүру ұзақтығы 72 жасқа дейін артып отыр. Елбасы жолдауында халықтың әл ауқатын одан әрі арттыру мәселесі күн тәртібінен түспейтіндігі қадап айтылды. Әсіресе мұғалім мәртебесі жайлы айтылған президент сөзі өте құптарлық. Ұстаздардың артық жұмыстарға жегіліп, ретсіз тексерулерге ұшырап жүретіні шын. Міне, президент аталған осы түйткілге жете мән берді делінген осы материалда. Қазақстандықтардың өмір сүру сапасы дамыған елдердің стандарттарына жақындайды. Тұңғыш президент қоры жанындағы әлемдік экономика және саясат институтының сарапшысы Айжан Мұқышбаеваның берген сұхбаты да осы әлеуметтік мәселеге арналады. Онда халықаралық сауда ережелерінің бұзылуы, әлемдік қаржы жүйесінің тұрақсыздығы сияқты сын қатерлерге біз тек ең басты байлығымыз саналатын адам капиталын дамытып қана қарсы тұра алатындығымыз айтылған. Сарапшының сөзіне құлақ түріп көрейік. Азаматтардың әл ауқатына әсер ететін тағы бір сала тұрғын үй коммуналдық шығындары. Осы уақытқа дейін халықтың басым көпшілігі коммуналдық шығындардың жоғары екендігін, олардың төлеп жатқан қаражатының нәтижесіздігін айтып келген болатын. Себебі табиғи монополистер халықтан жинаған коммуналдық төлемнің бір бөлігін тозу деңгейі жоғары құбырларды жөндеуге инвестициялап, жылу немесе судың шығынға кетуін азайтуы тиіс болатын. Осыған орай елбасы монополистердің қызметіне бақылауды күшейтіп, коммуналдық төлемдердің жұмсалу бағытын ашық жариялауды тапсырды. Сондай ақ көптен бері өз шешімін таппай келе жатқан медициналық мекемелердегі құжаттарды цифрлық нұсқаға көшіруі де алдағы жылдан басталатындығы және оның маңызды жайт екендігі осы басылымда көрсетілген. Өйткені бұл кешенді шара дәрігерлердің жұмысын жеңілдетіп қана қоймай, медициналық қызметтің сапасын арттырады деген сенім бар. Сонымен қатар алдағы 5 жыл ішінде денсаулық сақтау, білім беру салаларына жұмсалатын қаражатты ішкі жалпы өнімнің 10%-ге дейін жеткізу міндеті еліміздегі әлеуметтік саланың дамуын жаңа белестерге көтереді делінген мақалада. Елбасы тапсырмаларына байланысты пікірлер Айқын газетінде де жарияланған. Осы пікірлердің ішінде тұшымды ой айтқандардың қатарында академик ғалым Ғарифолла есімде бар. Мақала тапсырма іске асса нәтижеге жетеміз деген топтамамен шыққан, ғалымның пікіріне бірге құлақ түріп көрейік.
Ғалым болғандықтан маған жолдауда ғылымды дамытуға айрықша басымдық берген ұнады. Жалпы ішкі өнімнің 10% ғылым мен білімге бөлінеді деген сөз революциялық шешім. Біз бұған дейін тым болмаса 2-3%-ға өсекен деп армандайтын едік. Елбасының 10% деп айтқаны біздің арманымыздан да асып түсті. Енді соны іске асыратын адамдарға жеткізу үлкен мәселе. Ғылымға бөлінген қаражаттың қайтарымы экономиканы дамытудың кілтіне айналу керек. Тағы бір айтылған маңызды мәселе білім жүйесін оңтайландыру, білімнің сапасын арттыру керек. Жоғары оқу орындарынан шыққан маман біздің қоғамға қажеті болмайтын болса, ондай оқу орнында керек шамалы. Осының барлығын ойлануымыз керек. Сөзден іске кірісейік. Жолдау жайлы өз ойларын білдіріп жатқан тұрғындар өте көп. Оған қолдау танытқан азаматтардың қатарында әр түрлі сала өкілдері бар. Алматы облыстық Жетісу газеті де жолдау өрлі өзегі деген тақырыппен пікірлері топтамасын беріпті. Онда ауыл шаруашылығы ғылымдарының кандидаты Әбілқайыр Бексұлтанов деген азаматта өз ойын былай деп білдірген екен. Елбасы Қазақстандағы ауыл шаруашылығы мамандарын жаңа технологиялар бойынша жаппай оқытуды 2022 жылға қарай еңбек өнімділігін ұлғайтып, өңделген ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспортын 2,5 есе арттыруды, сондай-ақ мемлекеттік қолдаулардың барлық шарасын заманауи агротехнологияларды тартуға бағыттау керек екенін айтты. Айта кетейік, облыста жаңа технология жүйесінде биыл қант қызылшасы 11 мың гектар алқапқа егілген, әр гектардан орта есеппен 400 центнерден өнім жиналады деп күтілуде. Одан 40-42 мың тонна қант өндіріледі. Бұл дегеніңіз 2 миллион халқы бар облыс тұрғындарының азық-түлік қажеттілігін толық қамтамасыз етеді деген сөз. Осының бәрі жаңа технологиялардың арқасында қол жеткізілген нәтиже. Еліміздің тәуелсіздік жылдарында қолы жеткізген табыстары мен алдағы атқарылуы тиіс міндеттерді саралай келген елбасы жастар мәселесінде өз назарынан тыс қалдырғаны жоқ. 2019 жылды жастар жылы деп жариялады. Осы жағымды жаңалықты Түркістан облысының жастары да қуана қабылдады. Осыған орай облыстық Оңтүстік Қазақстан газеті арнайы мақала жариялапты. Онда алдағы уақытта елімізде сарбаз жасөспірімдер клубы құрылатындығы туралы жазылған. Сонымен дастан, жолдау жүгі өте ауқымды, енді оны ел болып, үкімет болып атқару міндеті тұр алдымызда. Әзірге мендегі ақпарат осы, көрермендерге газет оқи жүріңіздер демекпін. Эфирде қайта жүздескенше. Рахмет, бас пабеттеріне әріптесім Қарлығаш Қайыпбекова өңілген. Ал біз басқа жаңалықпен Қазанның 10 мен 11 аралығында Астанада әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 6-шы съезі өтеді. Биыл бұл жиынның бас тақырыбы діни көшбасшылар қауіпсіз әлем жолында болмақ. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен ұйымдастырылатын кездесу қатысушылары қандай мәселелерді талқыға салады? Бұл туралы толығырақ әріптесім Дариға Ташенова айтып береді. Алғаш рет әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің съезі 2003 жылы өткен болатын. Оның қорытындысы бойынша елорда төрінде бейбітшілік және келісім сарайын салу туралы шешім қабылданды. Үш жылдан кейін бүкіл әлемдік дін өкілдері осы ғимаратта жиналды. Дәстүрге сәйкес 6-шы съезд қатысушылары да экстремизм, терроризм сынды қауіп-қатерлердің алдын алу мәселелерін осында талқылайтын болады. Аталмыш кездесудің басталуына бір ақ күн қалды. Оған халықаралық деңгейде беделі жоғары тұлғалар қатысады. В этом году мы ожидаем. Биылғы жиынға Сербия президенті, еліміздің бас мүфтиі, католицизм, православие, протестантизм діндерінің өкілдері қатысады деп күтіліп отыр. Съезге барлығы 40 елден келетін 80 делегация жиналуы тиіс. Бас қосуда моральдық құндылықтар, қоршаған орта және үйлесімділік, шынайы диалог пен ынтымақтастық, сондай-ақ әділеттілікті ілгерілету тақырыптары басты назарға алынады. Ал 15 жылдан бері съезд жұмысына белсенді атсалысып келе жатқандар арнайы медальдармен марапатталады. 5-ші съездің аясында осы съезге алғашқы күннен қатысып жүрген қатысушыларды марапаттау болатын. Биыл осы 6-шы съезге біздер ең басынан қатысып жүрген дінбасыларға құрмет медалімен және дінаралық ынтымақтастықты дамытып жүрген, соған үлесін қосып жүрген басқа да қатысушыларға астаналық халықаралық медалін құрмет грамотасын дейміз ба, сондай марапаттаулар дайындалып жатыр. Биылғы форумның жаңалығы бұл ғана емес. Сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев Айқын газетіне берген сұхбатында биылғы жиында маңызды ұсыныс жасайтынын айтты.
Менің ойымша халықаралық тәжірибеге сүйене отырып, конфессиялар мен өркениеттер диалогы жөніндегі Нұрсұлтан Назарбаевтың орталығын құратын уақыт келді. Бұл бастаманы алда өтетін съезд барысында ұсынатын боламын. Съездің секциялық отырыстары әлем 21-ші ғасыр манифесі, құбылмалы геосаясат жағдайындағы діндер, дін мен жаһандану бағыттары бойынша жүргізіледі. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съезін өткізу арқылы Қазақстан бүкіл әлемдік қоғамдастыққа жалпы ұлттық консенсус пен осы қоғамның топтасуының үлгісін көрсетіп келетіні сөзсіз. Біздің еліміз этнос аралық және де конфессия аралық келісімді қолдау және де оны дамыту саласында бай тәжірибеге ие және осы тараптағы кең ауқымды әрі тиімді ынтымақтастыққа қашанды әзір. Дариға Ташынова, Наурыз Базаров, Хабар 24, Астанадан. Әзірге айтарымыз осы, жаңалық күтіңіздер.